14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум ағайын, сіздермен бірге сол баяғы Сырым Әуесхан. Сырым Әуесхан, айтқанын істейтін, істегенін айтатын журналист. Сол баяғы Сырым Сори бағдарламасы. Өмірде неше түрлі жағдайлар болады, басыңа не бір қиындықтар келеді. Сол кезде сол қиындықтан тез құтылу үшін бір керек қаражатты оңай жолмен тапқысы келеді адамдардың. Мұндай құмарлық адамзаттың барлығында бар. Бірақ осы құмарлық адамды түбінде кейде құмар ойынға баруға, жеңіл ақша табуға итермелеп жатады. Бұдан қалай құтыламыз? Бүгінгі бағдарламада сол туралы айтсақ деп отырмыз. Нәпсіні күзету туралы айтпас бұрын, мен бүгін Айгүл апайдың орнына күзетке шығуым керек болып тұрмын. Соның арасында бағдарлама түсіруге тырысамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Стоп. Сәке, ассалаумағалейкум. Байқамай қалдым сәке. Қалай байқамай қалдың? Көрмей тұрмын ба не саған? Қатты ойланып кеттім, оймен кетіп қалдым. Не ойланып жүрсіңдер сол? Не ой? Ойдақта түске дейін ес болмайды дегендей сендер әлі? Сабақта енді сәл қиындықтар болып жатыр енді. Сенде сабақта емес, сенде жатақханада қиындықтар болып жатыр сенде. Мына жатақханада ақшасын әлі төлемепсің ғой? Иә, беремін сәке. Сен шығарайын деп отыр ғой бүгін, білесің ба? Бүгін үйдегілер салып жіберді, қазір алсам сразу алып кетіп беремін. Тез етсең енді, сен бүгін шығарайын деп жатыр. Сен бүгіннен кетсең, пәтерді берсең болады. Өзің Түркістаннан адамсың, келмейсің ше? Жарайды сәке, кешіріңіз. Қатырады. Кім ана сені шақырып кеткен? Ақшаларың көп па не? Так, үкіметкерлік кеңсе. Бағым сынап көрейін бе? Көп тікпеймін ғой, көрейін аздандай. Абджамил Оразымбетов, ауылдастарының жанашыры имамы. О, ассалаумағалейкум. Қалайсың? Сау болсын. Жақсы. Қайдан жүрсің? Осы жерде бір Ержан деген бауырым тұрады, одан кейін. Ержан деген сіздің бауырыңыз ба? Олар қазір сабақта шығар, не хабарластыңыз ба? Хабарластым, қазір келіп қаламын деді. Келіп қаламын деді. Онда оған дейін қазір құртырмай қазір шай ішіп не ғой, кейін жүріңіз. Заттарыңызды алып, мұндай қолпы. Ал, аға, шайдан алып отырмыз. Алмаймын. Ой, сіздің келген жақсы болды ғой. Біраз сұрақтар береді, сол сізден бір сұрап алсам деп шай бердіңіз, аға, шайдан алып. Мына енді өзім енді бір аяқ астынан ақырана болып кеттік қазір. Дұрыс болды, иә. Бірақ енді әйтеуір осы сол студенттердің несіне әрі бері қарап отырып байқаймын. Не бір балалар бар екен. Сол бір құмар ойға кетіп кететіндер бар, басқа бар. Сол өзі шариғатты қалай өзі? Қазір енді білмеймін, ақтайды ғой енді қазір казино не деген нәрсе жоқ қой қазір. Дегенмен құмар ойын түр түрі бар да. Жалпы құмар ойын деген адамдар не үшін құмар болады соған? Енді жалпы құмар ойын дегеннің өзі айтқандай жаңа адамның нәпсінің құмартып тұратын нәрсесі ғой. Одан аулақ болу керек. Алла тағала жаңа Құран кәрімнің өзінде «Иннал хамра уәл мәйсір уәл ансабы уәл әзләм риса мен амәлі шайтан фәжтәне бух». Бетте жаңағыдай хамр, арақ, шарап, мас қылушы нәрселер, және осы құмар ойындары, және балгерлік, бал ашып, жаңағыдай ойбай менің осы ісім қалай болады дегенде өзінше жаңағы біреулерден барып, сол өзінің тағдырын біреулерге тапсырып, жаңа балгерлік, бақсы балгерлік. Осы нәрселердің барлығы ресми амал шайтан. Шайтанның амалына болған лас нәрселер фәжтәне бух, сендер оған жақындамаңдар дейді. Оған жақындамаңдар дейді. Дұрыс, дұрыс екен. Енді ол қазір қызықтыратын құмар ойынның түрі көп қой, ә? Енді қазіргі кезде мынау енді екінің бірінде десек аздық қылатын шығар, барлық адамда смартфон бар ғой.
Сол смартфондарда жаңағы не бір анау букмекерлік конторлардың жаңа нелері шығып кетті. Қазір енді өкіметтің өзі жаңағыдай баяғы казино, жаңа құмархана дегендерді жаңа арнайы бір қалаларға апарып тастаған болса, енді жастар қаланың сыртына шығарып тастаған болса, қазір енді оның бір басқа түрі жаңағы букмекерлік конторлар шығып кетті. Сол жерге барып жаңағыдай ақша тігу да сол құмардың қатарына кіреді. Құмардың қатарына кіреді. Ол нәрседен де біз ұзақ болуымыз керек. Жаңағыдай бір барасам, көресам, жаңағыдай менің мынау білетін команда міндетті түрде ұтады ғой деген сияқты шайтанның жаңағы ойға ойына еріп қалмастан, бәлкім жаңағыдай одан аулақ болуымыз керек та. Біліп жүретін нәрсе екен енді, мына түсініп жүргендерге айту керек. Я құрметті көрермендер. Шындығында мына мен сияқты кейде өз орнында жүрмейтін адамдар болады. Ал нәпсі тәрбиелеу деген не? Бала кезде ұялы телефонда, соткада ойын ойнап, ата-анасы шақырғанды елемей, сол жауапкершіліктерді мойнына алмай, одан қашып, үлкен жұмыстардың орнына кішігірім соткамен ойнауды, немесе сабағын істеудің орнына компьютермен ойнауды артық қойған бала, өскенде де өмірлік мәселелерді шешкеннен гөрі құмар ойын ойнағанға бейім болып тұрады екен. Яғни нәпсіні тәрбиелеуде мәселе. Баяғыда бір екі ақ ит пен қара ит бір-бірімен төбелесіп жатқан кезде атасы мен немересі көріпті. Сол кезде атасы немересіне көрдің бе? Бұл ақ ит пен қара ит адамның иманы мен нәпсісі, жақсылығы мен жамандығы сияқты. Бұлар өмірі бір-бірімен күресіп төбелесіп тұрады деген екен. Сол кезде немересі сонда олардың қайсысы жеңеді деп сұрапты. Сонда ақылды атасы сен қайсысына тамақ берсең сол жеңеді деген екен. Ендеше бала кезімізден нәпсімізді түзетіп иманымызды азықтандырып жүрейік. Сосын мен әкім тауылдайын. Тең шығамын, әңгіме жақсы болды, мен шай қойып берейін. Ініңізге келгенше сұрақ қояйық. Жаңағы құмар ойынын ойнаған адамдардың барлығы ол қарызға кіреді. Ол жаңағы букмекер конторына кіреді. Ол міндетті түрде. Енді өзіміз енді мешітте имам болғаннан кейін осындан жаңағыдай қарызданып кеттім, қалай құтыламын деп келіп сұрап жатқан қанша адам бар. Ол жаңағы жастардың өз алдына бір бөлек үлкен жаңағыдай кәдімгі жігіт болып қалған жігіттерді кейде келіп жаңағыдай осындай мәселелерін айтып жатады. Ол жаңағы құмардың өзі лас нәрсе деп алла тағала жаңа айтып қойды ғой. Соның арты жаңағыдай қарызға оны бітпейтін жаңағыдай проблемаға алып келеді да. Қазіргі кезде кейбіреулерді естіп жатамыз, қарызды алып алады да жаңағыдай телефоны жоқ, басқа жоқ, телефон көтерместен. Сол әркім қарызды алар кезінде бірінші ойлану керек. Өйткені ол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, жаңағыдай қарыз ол адамдардың арасындағы егер кешпесе ол қияметке қақап кетеді. Алла тағала пенде мен пенденің арасындағы күнә болады, пенде мен Раббысының, Алланың арасындағы күнә бар. Енді пенде мен Раббысының арасындағы күнәні, Алла мен пенденің арасындағы күнә, Алла тағала қаласа кешіп беруі мүмкін. Қанша ол күнә көп жасаған болса да. А енді пенде мен пенденің арасында жасалған күнәға арасындағы қарым қатынас Алла тағала араласпайды екен. Ол нәрсені сол адамның өзі кешпейінше жаңағыдай ол адамды Алла тағала араласпайды екен. Сондықтан да жаңағы жаназа шығарған кезінде жаңағы қарызын кім ойналып алып деп молдалар айтып жатады ғой. Дәл сол сияқты ол қарызды жаңағыдай алған адам өзінің жаңағыдай жағдайын айтып, егер ол қарызды өтейтін жағдайы бола тұра оны қашып жүрсе, оны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям
не дейді, қарызы бар, қарызыдың бола тұра өтемей жүрген адам діні жоқ дейді. Сондықтан ол нәрсені қарызды біз уақытында өтеуге әрекет жасауымыз керек, енді сол алғанымыздан кейін. Ал енді сон жағдай енді өтей алатындай жағдай болмай тұратын болса, өзінің жағдайын айтып, мен енді қазір солықтай өтей алмасам да, аймайы мына жерден беріп тұрайын дегенде қылып, соған құтылудың әрекетін жасау керек. Яғни мәміле жасау керек қой? Мәміле жасау керек, міндетті түрде. Міндетті түрде, енді адам өзі қашып жүрсе, одан сайын күмәнді бола береді ғой. Ал енді телефон көтерсе, не қылса, енді қашып жүрсе, жаңағыдай мені қазір тілмен айтқан кезде лақтырып кетейін деді ма, қарызды беріп. Деп ренжиді ғой. Деп әртүрлі жаман ойға баруы мүмкін да. Эй, Ереке, Ереке. Ассалаумалейкум, қалайсың Ереке? Жақсысың ба? Не болды, не істеп жүрсің бұл жерде? Жүр, кірмейсің ба? Ішке кіре алмай тұрмын Ереке. Сен маған кеш келдің, 5000 теңге бере аласың ба? О, 5000, ондай ақша жоқ менде. Шығу керек болып тұр. Ондай ақша жоқ. Ереке, тоқташ. Тоқташ Ереке. Мен ақша қазір мына жерімде тұрып бар ғой. Біреуге беруім керек. Мен саған таңертең бас жағын қойып кетемін Ереке. 5000. Жоқ, орны бар ақша ондай бере алмайды екен. Братым, тоқташ. Асықпаш Ереке. Сені өзің үй үшін жіберіп еді ғой, ақша қайда, сол ақша бар еді ғой өзіңде. Болған, бірақ мынандай жағдай болды. Жалпы осындай болды Ереке. Қалай қыламыз енді алып? Сонда сіздің ініңіз қай курс оқиды ғой? Екінші курс па, жоқ оқиды? Екінші курс па? О, міне өзі де келді ғой. Нұрбек, бері келдір. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Таныстарым қанша үйде. Қарайлай жүресіңдер ғой шеден. Болды, қарайлай жүресіңдер. Жаңа үйдегілер беріп жіберген. Рахмет. Оны отырыңыз аға сізге. Кел, отыр. Бір екі шай ішіп. Сосын асықпай не алып барасыз. Қалай енді сабақтарыңыз? Жақсы, жақсы. Бәрі шықсын ба? Өздеріңіз үй ішіледі. Брат, ашасың ба? Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Брат, маған сен ақша көмек керек болып тұр ғой, ақша керек, ақша бере тұрасың. Ақша жоқ, ақша жоқ. Сәлем қойсын. Сен ақша беріп тұрасың оған? Мәме стипендия біткен бәрінде көп болды. Күтіп жүрсің. Қатты қысылып тұр. Ренжімеші, шын айтам жоқ. Али, ассалаумалейкум, қойсын. Екі күнге ақша беріп тұрасың ба? Жоңай саған бір 20 минутта маған бір 5000 теңге тауып беріп тұрасың ба? Ассалаумалейкум, қойсын. Маған ақша беріп тұрасың ба, тілек? 200 теңгеде бере тұршы маған, таксиге керек болып тұр. Бес мың теңгеде. Ерлан, маған жол керек, ақша керек болып тұр, сен тиын бере тұрсың маған. Брат, сен өзің қарызың ғой маған, менде ақша болмай тұр қазір. Енді жоқ, маған ала тұршы сен. Кейін саған беремін, 200 теңгеде бар мұн жерде. Сәлем, қалайсың, жақсың ба? Сәлем, жақсы өзің, қалайсың? Шүкір, сен маған көмегің керек болып тұр, қарызға ақша бере тұр. Жақсы. Сенің қарның ашып жүр ме, я? Менде ақша болмай тұр. Менен ал. Жоқ-жоқ, бұлай болмайды, одан да сырымға барып, барлық шындықты айтайын. Шығарса шығарып жібедер. Бірақ мандай қақаған аязда қайда барам? Жоқ, сырымды уақытша алдап,
осы жерде тұра берейін. Кейін үйдегілерден ақша керек болып жатыр деп қайта сұрап алар. О, осылай істейін. Сөйтіп не қылдыңыздар ғой сіздер, ә? Сәке, бір минут қабыламыз сізді. Не болып қалды? Бір минут қабыламыз жаға, шығып кетті. Айта берсеңіз ба өзіміз ғой бәріміз? Сіздің өзіңіз кетесіз бір минутқа. Енді қонақтардың көзінше айтпайтын болса, енді кейін айтасың. Бір жігітше не қылсай, айтсаң айт, айтпасаң оны кейін неғыламыз. Сәке, Нұрбек шындығын айтса, жатақханада тағы да тұра тұруға мүмкіндік бересіз бе? Шындығын айтпай жоқ қой сонда, ә? Енді айтсын ал, тыңдап көрейік. Бәрібір енді мен мұнда уақыт жүріп, өзімде уақыт жүрген адаммын ғой. Егер не қылса, басқа адамдар шешеді ғой, өзіне жаман ғой, маған бәрібір. Тыңдай қал. Айт ал. Сәке, негізімен ақшаны бүгін шығардым, алдым. Бірақ көрдің бе, Нұрбек? Жаңа Ержанның ағасы келді, шығарып салдық. Мен ол кісімен біраз уақыт шай ішіп сөйлестім. Енді имам кісі ғой. Біраз нәрсені түсіндіріп айтып берді. Сендердің тәрбиелеріңе, тәртіптеріңе байланысты біраз нәрсені сұрадым. Енді мен күзетші болған неге күзетші бізге өсіп әңгіме айтады деп ойлама. Менің жұмысым тек қана бір сырттан келген адамнан қорғау, күзету ғана емес. Қазақтың азаматы болғаннан кейін сендер сияқты інілерімді бөтен адамнан ғана емес, бөтен ойдан, бөтен тәрбиеден бір сендердің жақсы адам болып қалыптасуыңа әсер ететін, кері әсерін тигізетін бөтен нәрселерден сақтауда менің міндетім. Абайдың өлеңі бар ғой. Көптің аузын күзетсең, күн көрмейсің, өзіңді өзің күзет, кел шырағым дейді. Біреуді әркімнің пікірін ойлап жүрмей, әркім өзінің нәпсісін тәрбиелесе, иманын күзетсе, осы күзет деген форманы киген адам ғана емес, кимеген адамдар да, келдірген адам өз өзіне күзетші болса, өзінің тізгіндеп, өзінің нәпсісін өзі тізгіндесе, біраз жетістікке жетеді. Енді сен футболды жақсы көресің. Кейде қай жерге баратыныңды, қандай букмекерге баратыныңды білем мен сені. Бірақ футбол ойнасаң денсаулыққа пайдалы. Бірақ ол ақша тіккеннен саған да өзгеге де пайда жоқ. Бір кісінің айтқан сөзі бар. Сен де білетін шығарсың, е? Футбол деген сондай ойын, әлемдегі 22 миллиардердің доп тепкенін, алаңда 22 адам жүреді ғой. 22 миллиардердің доп тепкенін әлемдегі 7 миллиард миллиардер емес адам қарайтын ойын дейді. Сен ақша тіккен кезде мен байып кетемін деп ойлайсың, содан пайда келеді деп. Бірақ сен негізі біреуді байытып жатсың. Ойын сауық орталықтарында балалар ойнайтын ойыншықтар болады ғой. Сол кезде бір ана ойыншықты алатын бір аппараттар бар ғой, білесіздер ма? Соның өзі 5-ші рет болмаса бір нәрседен ойыншықты ала алмайсың. Олар үлкен аппарат солай жасалған. Адамдардың нәпсісін қоздыру үшін, адамды одан сайын құмарлығын арттыру үшін солай жасалған. Ал енді сенің ондай бір ақшаң көп емес қой. Атаның сені оқысын деп үміт етіп жіберді. Егер құмар болу керек болатын болса, сен ақшаңды өз-өзіңе сал. Өзіңнің біліміңе, өзіңнің тәрбиеңе салсаң, сәл сабыр етсең, алдағы 5 жылда, 10 жылда ол саған миллиардтар болып қайтады. Дұрыс па? Ертең өзіңнен басқа бұдан ешкім зардап шекпейді. Ақшаны ұтқың келсе, өзіңе сал. Сырымның сөзін жаны бар. Осы ойыннан қанша ақша тапсам да, қанша ұтсам да, өзіме немесе ата-анама дұрыс ештеңе сатып ала алмаппын. Бір берекесі жоқ екен ата үшін осы бәленің. Бисмиллах. Ой, рахмет. Келе берейін ба мен онда? Келе. А, жақсы, сәті. Жақсы, рахмет. Рахмет, аха. Міне, құрметті көрермендер, сонымен менің бүгінгі жұмысым аяқталды. Бәріміз өмірде күзет болмасақ та, иманымызға күзет қоюды ұмытпайық. Бастысы, қай нәрседе қайыр бар екенін білгіңіз келсе, нәпсіңізге қарама-қарсы істеңіз. Яғни, нәпсіңізге ұнап тұрған нәрсені істемесеңіз, ұнамай тұрған нәрсені істесеңіз, міндетті түрде жетістікке жетесіз. Ал көңіл қалауына еріп, құмар ойынға немесе басқа да бір азғырушы нәрселерге ере берсеңіз, құрдымға кететініңіз анық. Бастысы, Алла Тағаладан пана тілеп, әрдайым Құдаймен қарым-қатынасымызды түзейік. Тірлікте кімнің баға шайқалмайды, дұға қыл, жаныңа жат қайта орнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңызды орындалады.